Қайырлы күн қыздар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен осындай өте дәмді әрі тойымды тауық етінен котлет дайындайтын боламыз. Ең алдымен тауықтың тартылған етін аламыз. Оған бір пиязды ұсақтап турап қосамыз. Сырды үккіштен өткізіп сыр қосамыз. Бір жұмыртқа қосамыз. Шамалы ұн саламыз. Дәміне қарай укроп пен көк пияз қосуға болады. Және де тұз, бұрыш, дәмдеуіш қосып жақсап араластырып аламыз. Араластырған кезде біздің котлетіміз тым қою болмауы керек, орташа болады, яғни сұйықтау болып тұрады көлемі. Мінекей осындай болады. Енді осыны қызып тұрған табаға май құйып, қуырып алатын боламыз. Осылай қасықтың көмегімен құямыз, өйткені бұл сұйықтау болғандықтан қолмен істеуге келмейді. Сол себепті осылай қасықпен құйып, жан-жағын домалақтап, қызып тұрған майға қуырып аласыздар. Мінекей уже бір жағы қызарды, енді екінші жағында дәл осылай қызартып, жақсылап майда қуырып аламыз. Біздің котлеттарымыз уже дайын болды. Дайындалуы өте тез қыздар, тез піседі әрі. Асыққан кезде таптырмайтын тағамдардың бірі. Жасап көріңіздер, рецебі өте оңай. Дәмі өте керемет болып шығады. Ішіндегі еті барлығы піскен. Қасына кез келген гарнир қойып, түскі асқа немесе кешкі асқа беруге болады. Менің каналым ұнап жатса, лайк, комментарий қалдырып тіркеліп отырыңыздар.